Сәлем қыздар, бүгін сіздермен бірге осындай дәмді әрі бір жасағаннан шығатын жеңіл вафлилер дайындайтын боламыз. Егер сізде осындай вафлилер дайындағыңыз келсе, онда осы видеоны толығымен қараңыздар. Ең алдымен осындай таза ыдысымызға 3 жұмыртқаны салып, үстіне 100 грамм қантты салып, жақсылап бір келкі болғанша араластырамыз. Содан кейін үстіне 150 грамм ерітілген майды салып, жақсылап араластырамыз. Мен бұл жерде майды микроволновкаға салып, ерітіп алдым. Бір келкі болған массамыздың үстіне 200 мг сүтті құйып, жақсылап араластырамыз. Одан кейін осындай 350 грамм ұнымызды жақсылап ситадан өткізіп, үстіне 10 грамм қопсытқышты саламыз. Бұл жерде ситадан өткізу міндетті, өйткені вафлилеріміз піскен кезде түйіршік болып қалуы мүмкін. Сондықтан қыздар ситадан жақсылап өткіземіз. Онан соң осылай массамыздың үстіне ұнды салып, жақсылап араластырамыз. Міне қыздар, менің массам дайын. Осындай бір келкі жақсылап араласқан масса шығуы қажет. Дайын болған массамызды пісіреміз. Мен табаға ешқандай да май жаққан жоқпын. Бірден осылай қысып тұрған табада 3-4 минут бетін жауып пісіріп алатын боламыз. Міне қыздар, менің вафлием пісіп шықты. Вафлилеріміз піскеннен кейін бірден ыдысымызға алатын боламыз. Барлығын видеодағыдай жасасаңыздар, сіздерде де бір рет жасағаннан шығатын болады. Соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Ұнаса лайк басып тіркеліп кетейік.